Сәлем, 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 достар. Бүгін Хит Бала бағдарламасының студиясында қонақта мен Дастан Қалдыбаев және менің қызым Ләйлім. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Бала тәрбиесімен ата-ана екеу бірдей айналысу керек. Еркек те, әйел де, мамасы да, папасы да. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Бала тәрбиесіндегі басты негізгі үш қағида ол міндетті түрде өзінің ана тілін жетік білу керек. Одан кейін отан сүйгіштік, патриотизм және жақсы тәрбие ақыл. Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Шынымды айтсам, қызыма аса көп уақыт бөле алмаймын қазір. Өйткені бір жағынан бұл өзі де үлкен сабағы бар, менің жұмысым бар деген сияқты. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Кішкентай нәрестелерге дамуына әсері бар. Енді үлкейгеннен кейін ойыншық баланың ойын дамытады дегенге мен сенбеймін. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Кез келген жерден. Қай жерде кездесіп қалады, қай жерде балаң жылайды, ананы бер дегенде сөзіңізде аласыз. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Шыны керек ақшасына қараймыз. Бірақ ең бастысы осы кукланың басын шашын жыласың ғой, қолын жылғанда жылмаса болды, бірінші тексересің ғой ойнар алдында. Содан кейін. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Білмеймін. Сапасы енді көзге көрінетін шығар, оның қалыңдығы. Менің ойымша шашын жылу керек. Қолың жылмаса жақсы сапада. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Кішкентай кезінде менің әкем келген Астанадан ба, шетелден ба. Сосын мен комнатаға кіргенде есіктің артында бір екі кукла тұрған. Өздері менің бойымдай болған дәу кукла. Бір қыз бен бір ұл кукла. Соны әлі есімде, прям детально все помню. И соны мен келесі күні ағамында қолын жылып тастағам. Менің кішкентай кезімдегі ойыншығым, есімі онша түсір алмай отырым, бір садағым болған, бір күшті өзім жақсы көріп ойнайтынмын. Соны аспанға атып, одан кейін ол сынып қалған кезде жылағам. Кішкентай кезімде сол бір есімде. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Ой, мен Мадагаскар. Мадагаскар? Мадагаскар. Немеді кем? Арстан. Отырады? Атын білмей, таныспаппын. Таныспаппын, көрмедіңіз қой. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Қожа мен теке, оны біледі. Қошқар мен теке. Қошқар мен теке, қожа мен теке. Қазақтың бәрі біледі ғой. Қожа мен емес, қошқар мен десеш. Қожа мен де дейді ғой. А? Қожа мен де дейді. Қалай? Қожа. Қожа мен теке. Қошқар мен теке. Мен қожа мен теке деп айтам. Слайм деген не? Слайм. Антистресс. Слайм деген білмедім. Ол мынандай не ғой? Сақ секілді бір дәу зат та, мынандай антистресс бар ғой, сөйтіп ойнайды. Былай шықыр-шықыр, пықыр-пықыр, иә-иә. Бірақ ол шашқа. Гелевой сияқты. Бірақ ол шашқа жабысса болды. Шаш мен алмайын де, қош бол. Вайнер деген кім? Қысқа, бір күлкілі, өте қысқа скетч. Соны өзі ойлап шығарады да, соны өзі-өзі түсіріп, соны жариялайды. Қысқасы, вайнер деген ол вайн сіретін адам. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мынау. Сен білесің ба? Семейка Крутс. Мен де білем. Өте күшті мультфильм маған ұнаған. Семейка Крутс деген. Крутс жанясы. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Мадагаскар. Қайсы? Мадагаскар. Бағана, Мадагаскар. Осы ғой Алекс деген. Мынау аты Алекс па? Иә. Дастан. Танысық қой. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Білмеймін, бұл мультфильмге кіретін ба? Қазір. Нұрстан көретін. Иә, мынау ұл балалар көреді. Наруто. Наруто ма? Сондай ғой. Аниме, иә. Сондай ғой деймін. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Так. Ой, не ғой, Муана ма? Муана. Муана? Муана. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Ой, бұл мен анатын білмеймін. Мынаны енді мен білемін. Бұны сен білмейсің. Мен білмеймін. Біздің бала күнімізде керемет мультфильм болатын. Осы басталар кезде ойыныңды, сабағыңды бәрін тасе салып, жүгіріп барып, жалма-жан осыны көретінбіз. Енді аты қандай?
Чип и Дейл деген. Чип и Дейл. Чип пен Дейл. А кім Чип? Мына екеу ғой, Чип пен Дейл. Мына қыздың аты кім бет? Ұмытып қалдым. Керемет мультфильм болатын. Бала тілі бал. Ләйлімнің сүйікті тағамы. Пиццаны жақсы көреді. Я, енді барлық тамақ талғамайды, бірақ пиццаны өзі ерекше жақсы көреді. Сүйікті тағамым ол бешбармақ және суши пицца. Ләйлімнің сүйікті мультфильмі. Ой, қазір бұлар үлкен ғой. Бұлар уже мультфильм қарамайды. Жоқ, мультфильм аса қатты көп көрмейді. Кішік қыда. Ләйлімнің сүйікті түсі. Енді қызыл шығар деп ойлаймын. Енді қыз бала көзі қызылға түседі. Қызыл шығар. Негізі маған барлық түстер ұнайды. Онда бөлек бір түс ұнайды деген ой жоқ. Ләйлімнің үйдегі жақын досы. Ағасымен жақсы, өзінің туған ағасымен, Нұрстанмен. Ағам, анам. Ләйлімнің көп тыңдайтын әні. Ай, бұлар қазір кішкене шетелді тыңдайды. Айта алмаймын қайсысы екенін. Мен аса әндер тыңдамаймын. Ләйлімнің ең көп айтатын сөзі. Әке деп қойым. Короче. Ләйлім бос уақытын қалай өткізеді? Демалады. Өзі қалағанын істейді. Қыдырады, сауда үйлеріне барады. Бос уақытында негізінде мен демаламын, бірақ та көбінесе телефонда отырмауды тырсамын, арасында сурет саламын, укулеле де ойнаймын, тігін машинада тігуді үйренемін және сабақтарымды жасаймын. Менің отбасым. Қазір Ләйлімнің қызымның айту бойынша ойдан қырастырып, өмірде жоқ бір жануарды ойлап тауып, соның суретін салу. Енді маған бұл тапсырма қиындау. Так, мен салатын жануар ол көк. Өмірде жоқ бір жануар. Мынау аузы, мынау екі көзі, бірақ үш ақ аяғы бар. Екі құйрығы бар. Қандай қызмет атқарады екінші құйрық, мен оны білмеймін. Осындай. Осыған енді өздеріңіз ат қойыңыздар. Бұл жануар ұша алады және де суда да жүзе алады. Оның қанаты бар. Құйрығы бар, плавник как. Қасын бір ой күшті ой ма? Ол ат қосылған... Көгершін сияқты ма? Иә, ат қосылған қос, қосылған балық. Короче, үшеуін бірге қостым. Осындай жүзіп және ұша алатын жануарым шықты. Күшті екен. Суда да... Жүзе алады, және астанада да ұшады. Бірақ аяғы жоқ. Аяғы жоқ? Күшті екен. Атын не деп қоясың сен бұны? Атын Дастан Қалдыбаев деп қоям. Онда мынау Ләйлім. Ләйлім десең қалай. Мен емеспін. Қарай. Чуть маған ұқсамайды. Пайдалы кеңес. Бала тәрбиесінде артымнан еріп келе жатқан іні бауырларыма, болашақ әкелерге берер ақылым. Мен енді бір керемет бір ақыл беретіндей жаста емеспін, бірақ дегенмен де менің ғана өзімнің жеке ойым деп айтайын. Қазір кейінгі уақытта заман дамыған сайын жаңағы өркениетті елдерді қарап отырып, балаға тым жұмсақ болып бара жатырмыз. Балаң жыласа, соның айтқанына көне салып, не айтса да соған көніп, ас үстіне түсіп, ойбай-ай, ойбай, ой, бәлем, ол жақсылық апармайды. Көп бұзақылар жоқшылықтан емес, керісінше асып тасқаннан шығады, қатты еркелеткеннен, бетімен кетуден содан шығады жаңағы көп бұзақылар. Сондықтан ер бала болсын, қыз бала болсын, кішкене қаттырақ болу керек, ұрсатын жерінде ұрсып,
енді қол көтеруге дейін жеткізбеу керек. Ол әкесін, «Эй, әкен келет» деп, бізде бала көрімізде солай бірақ ауыз сөзімен өшіріп сайтын. Біз бетімізден кеткен кезде ұрмайды да ешкім, бірақ «Эй, әкен келет», «Эй, әкен айтам» деген кезде біз жым болатынбыз. Сіздермен болған мен Дүйсенғали Ләйлім, және менің әкем Дастан Қалдыбаев. Көріскенше!